Мінекей, қазір кешкі сағат 8-ден кетті. Мен әлі әкімдіктемін. Ысқақов не Құрманова шығуын талап етіп тұрмын, бірақ та олар маған шықпайды. Олар шықпақ тұр ғой. Мына адамдар, ақ адамдар өтетін есіктен де кіргізбейді полициялар. Оларға тапсырма беріп қойған Ысқақов. Менің құқым жоқ, мен адам емеспін, мен малмын. Руза Бейсенбайтегі осылай, Руза Бейсенбайтегі тұр. Мінекей, күндіз келемеж болды маған келісім шарттың орнына, келісім шарттардың орнына, енді орыстар айтады ғой, филькина грамота, сол филькина грамотаны маған берді бірнеше рет. Соны маған кеше берген Айзаданың өзі. Сосын бүгін сағат 3-те кел деген. Мен таңертең келдім, өйткені білем олар қалай қимылдайтынын. 3-те де келген жоқ. Кешке жақын сол филькина грамотаны, әйтеуір құжат емес, қағаз, не басы жоқ, не аяғы жоқ, мөрсіз, сілтемесіз, келісім шартқа қосымша деп, келісім шарты жоқ, солай әкеп берді. Енді мен тұрамын осылай маған әкеп бермегенше. Сондай жағдай.